Жетісу облысының аумағы мен кезінде Ұлы Жібек жолы өткені белгілі. Әз Наурыз мерекесінде сол керуен жаңғыртылып, Наурыз керуені ұйымдастырылды. Талдықорғандағы ту тұғырдан қозғалған көш туралы тікелей эфирде әріптесім Шыңғыс Қалиден айтып береді. Шыңғыс, керуенге қанша адам қатысып жатыр? Мереке құтты болсын. Сіз тікелей эфирдесіз. Жетісу облысындағы мәдени шараға 700-ден аса адам қатысып жатыр. Олар көшпелі өркениетті жан-жақты көрсетуге тырысуда. Мәселен, мына жерден бес қаруын сайлаған батырларды тұлпарын ойнақтатқан көкпаршыларды құс баптаған құсбегілерді де көруге болады. Міне, біздің артымызда қазір ғана елін жерін әнге бөлеген сал серілер келе жатыр. Бір сәтке құлақ түрейік. Бұдан бөлек, әннен бөлек, атқа жегілген күйме, қомдалған түйе де бар. Осының барлығы тұтас көшпенділер өмірін көз алдымызға елестетіп, өткен ғасырларға сапар шектіретінде әсер қалдырады. Керуен басында мәдениет басқармасының басшысы Қуаныш Сұлтанұлы келе жатыр. Кәке, қайырлы күн, береке құтты болсын, оң-соң болсын. Бүгінгі шараның тағылымдық мән-мағынасына тоқталсаңыз. Енді өздеріңізге белгілі болғандай, наурызнама 10 күндігіндегі аясында атқарылып жатқан шаралар сонау. Көрісу амал күннен бастап бүгінгі күнге дейін міне күнделікті Жетісу өңірінде Талдықорғанда аудандарымыз үлкен-үлкен мәдени шаралар ұйымдастырылып жатыр. Бүгін енді ынтымақ күні мерекесі, соған орай біздің өңіріміздің танымал спортшылары, өнер азаматтары, жалпы осы өңірге еңбек сіңіріп жатқан ұстаздарымыз, дәрігерлеріміз, өзгелт өкілдерінен құралған жаңағы ассамблеяның мүшелері барлығы осы бүгінгі шеруде біз Жетісу өңірінің Талдықорған халқының ынтымағының берекесі мықты екенін дәл осы бір көш керуенмен көрсетіп келе жатқандай болып тұрмыз. Сондықтан өздеріңіз байқап тұрсыздар, жаңа орталық саябағымызда абызымыздың ақбатасымен басталған көш керуен міне қазір біздің сал серілеріміз бастаған түйенің үстіндегі абыздарымыз отырған, одан ары қарай ұлттық салт дәстүрмен киім киген барлық өнер азаматтар ортамызда келе жатыр. Және бір айрықша түрі, биылғы жылы өз біздің Жетісу өңіріндегі айтулы даталарымыз, Ілияс Жансүгіров бабамыздың мерейтойы, Әбілхан Қастеев атамыздың 120 жылдық мерейтойы, Тынышбай Мұхамеджан Тынышбайұлы атамыздың да мерейтойы, сол сияқты айтулы датаның иелерінің барлығында біз дәл бүгінгі күні театр актерлерімен көркемдеп осы үлкен керуеннің ішінде ол кісілер де келе жатыр. Сондықтан бұл кейінгі ұрпаққа үлкен үлгі болатындай, насихат ететіндей, біздің салт дәстүрімізді, ұлттық өнерімізді, мәдениетімізді дәріптейтіндей бір үлкен шараның бастауы деп білеміз. Біз қазір орталық алаңға барып сол жерде үлкен концерттік бағдарламамен, мен өздеріңіз көріп тұрсыздар, бүгін нұр жауып тұр, Алланың нұры жауып тұр, соған қарамастан қандай көңіл күй баршасы өте жоғары деңгейде. Орталық алаңда қазір концерттік бағдарламамен ұласады. Бұл кеш керуен ертең 22 наурыз күні орталық алаңда жалғасатын үлкен мерейтойлық, яғни 22 наурызға арналған мерекелік шараменен ары қарай ұласатын болады. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы бұл керуен тұрғындар арасында ерекше қызығушылық тудырып жатыр. Мәселен, көше жол жиегінде тұрған тұрғындар керуенді телефонына тасып алып, әлеуметтік желіге жариялап жатқанында көруге болады. Орталық алаңнан ту тұғырдан басталған керуен бүгін міне орталық алаңға жақын қалды. Ол жерде концерттік бағдарламаға ұласатын болады. Әріптестер, біз енді осымен еліміздің көші түзу болсын деген тілекпен тікелей эфирімізді тәмамдаймыз. Иә, Шыңғыс, керемет көрініс, керемет атмосфера бізге сезіліп тұр. Көп рахмет сізге, ұлысыңыз болсын.